Онлайн банкте төлемді бюджетке қалай жіберуге болады? Басты мәзірде «Операциялар» бөліміне өтіңіз. Бюджетке төленетін төлемді таңдаңыз. Анықтамалықтан Мемлекеттік кірістер басқармасының аймағын таңдаңыз. Мемлекеттік кірістер басқармасын таңдаңыз. Есептеу түрін басыңыз. Анықтамалықта төлем мақсатының коды мен бюджеттік жіктеу кодын таңдаңыз. Төлемді есептен шығару үшін шотты таңдаңыз. Соманы көрсетіңіз. Қол қою батырмасын басыңыз. Деректерді тексеріңіз. Растау батырмасын басыңыз. Дайын. Төлемге қол қойылып, банкке жіберілді. Төлем күйін басты беттегі «Операциялар» бөлімінде тексеруге болады. Күйді тексеру үшін төлемді басыңыз.